Gülce, bölmege tığılıp alıp tük de şeşmeysin. Kıyımdan korkup jatkan bolsan, ol əli üyge kelgen jok. Söyleskin gelse, men barmın. Demek, әйеліңмен ұрысып қалдың. Кешір, бауырым. Жоға, ешқандай өкпе жоқ. Саған ескертуім керек еді. Мүлде есімнен шығып кетіпті. Мейлі. Содан? Не содан? Үйге кетуім керек, бауырым. Кешкі асқа кешігіп жатыр. Анам тағы бұрқылдап жүрер. Оның сөзін анық көтеретін шамам жоқ. Ясин, әңгімені бұрма. Түнде менің жанымда болмасаң, сен қайда болдың? Мынау не тағы? Бауырым, олар бізге келе жатыр. Сенімдісің бе? Иә. Ясин деген сенбісің? Мен, не болды? Тыныштық па, бауырым? Сендерге не керек? Эй, не керек? Бұл не қылған бассыздық? Не істемексіңдер? Қазы мырза сені күтіп отыр. Қонаққа өстіп шақырама, жігіттер. Тоқтаңдар дейін. Мені көргісі келіп бара жатса, барам. Тек әуел менен қолыңды тарт. Аулақ. Жақсы, Огуз, мен саған хабарласам. Қайда кеттің, достым? Хабарласам. Жібер мені. Ясин! Не болды өзі? Қызың бөлмесіне қамалып алды. Бірдеңе бүлдіргені анық. Күйеуі болса терісіне сыймай жүр. Ол не бүлдіріп қойыпты, кереме? Қызым не істеді? Сен неге маған адамша рет-ретімен түсіндірмейсің? Мен тек ас үйдегі қауесетті естідім. Қызың күйеу баласымен кездесіпті деседі. Не? Қызым, тездет. Әнеміне дегенше күйеуің келіп қалады. Ал сен әлі тамақты жылытқан жоқсың. Бұл жырақ. Жетер енді. Төзімім таусылды. Әлгі намыссыз бәле қайда? Бұл не баса көктеу? Аш есікті. Аузыңды жап, мыстан. Аш есікті. Анау тәрбиесіз қайда? Қайда жүр ол жетесіз? Бер қара, тіліңе ие бол, Фазилет. Ие болмасам ше? Сен өзі кімді балағаттап тұрсың? Кім болушы еді? Сенің күйеуіңді? Тұрмыстағы әйелдің көлеңкесінен қалмай жүргенін күйеуіңді айтам. Қазір тіліңді суырып алам, Фазилет. Селин, әкеңе хабарлас. Селин, дереу әкеңе телефон шал. Әкеме, не деп тұрсың? Сені қалай басып алып кеткен болса, Ясинді де тура солай алып кетті. Тездет. Басып алып кеткен несі балам ау? Осылай болары анық еді. Басқа не күтіп едіңдер? Мүмкін емес. Мүмкін? Неге болмасын? Ойына келгенін істеуі әбден мүмкін. Себебі Ясин әйелінің қыр соңынан қалмай жүр. Абонент байланыс аясынан тыс жерде. Өшірулі. Әкемнің телефоны өшірулі. Алла, әйтеуір әкең балама қиянат жасамайтын шығар. Қиянат жасамайды. Әкеме ештеңе істемейді. Ол мүмкін емес. Мен кеттім. Балаң ешқашан құтыла алмайды, шүкірге. Енді көрсін, біреудің әйелінің соңынан жүгіргенін қандай болатынын. Ұлымның басынан бір тал шаш түсетін болса, Фазилет. Қызың күйеуімен тыныш тұра ала ма, көрерміз. Мен Хазанға ғашық емеспін. Ұқтың ба? Мен Хазанға ғашық емеспін. Енді саған сұрақ қояйын. Жауабыңды алдың ба? Ол саған ештеңе демеді ме? Солай көшеге түнеп жүре бермекші ме? Иә, сен осында тұрғанда ол райынан қайтпайды. Қайтпайды. Sinan.
Қазан, мұның не? Ақыры, сұрағыма жауап алған екенмін. Бүгін ағамның үйінде түнесем қайтеді деп ойладым. Құшақ жая қарсы алғаныңа рахмет. Келкір. Болды. Болды Селин сабаңа түс. Әкем Ясинді жеке жайға алып кетіп, екеуін беттестірмекші. Тезірек жүргізе аласыз ба? Әдже келмей ме? Жоқ келмейді. Тағы бір деңе қажет пе, Ясимен ханым? Жоқ. Ас болсын. Рахмет. Үйде екеуміздің оңаша тамақтанбағанымызға көп болыпты. Артық адамдар кетіп, шаңырағымыз бұрынғыдан да жайлы бола түсті. Олар ұрысып қалған ба? Ханым бөлмесіне шықпайды. Ал әкем көзден ғайып болды. Ханымыңды білмедім. Әйтеуір әкең тағы да жоғалып кетпесе жарар еді. Абонент байланыс аясынан тыс жерде. Кейінірек хабарласыңыз. Құрылыс алаңына. Тыңдап тұрмын. Аш есікті. Аш, Ясин қайда? Ясин? Селин? Ясимен, әкем қайда? Әлгі әйел қайда? Бөлмесінде? Қарғыс атқыр. Былықтыратынын былықтырып алып, қатырдым деп жатырма? Аш есікті. Аш дейм. Сай қал. Аш есікті жаныңның барында. Не боп қалды? Мен саған аш дедім. Селин? Аш! Селин, тыныштық ба? Не деп оттап тұрсың? Қайталашқа не? Кеуім қайда? Мен қайдан білей? Не көкіп тұрсың? Селин, не болды? Өгей шешеміз кеуімнің соңынан жүгіріп жүр. Сол үшін әкем оны басып алып кетті. Не? Құдай сақтасын. Бері қара. Кеуімнің қайда екенін біліп, айтпай тұрған болсаң. Білмеймін дедім ғой. Құрылыс алаңында. Не? Қазір ғана сол жақтан телефон соқты. Әкем жұмысшылардың барлығын қуып жіберіп, ғимаратты босатыңдар деп. Демек, құрылыс алаңында болғаны ғой. Не қып тұрсыңдар? Кеттік, сонда барайық. Бұл жолы тіпті мені таң қалдырдың, Қазым мырза. Бәрінен де ең сұмдығы не білесің бе? Маған қайта оралшы деп те айта алмайым. Өз егімді сол дерт өртеп барады. Дертімді баса алар емеспін. Айтқан сөздеріме де, күдіктеріме де, бәріне де түкіргенім бар. Іштей оған қолыңды берші. Қайтадан кездесейікші. Маған оралшы дегім келеді. Бірақ өзің көргенде жүзіне қарағанымда сол ойымның бәрі ашуға айналып шыға келеді. Ашу келіп, құлағыма сыбырлайды. Күдігім мені жегідей жеп барады. Тағы ескі әуеніме бастым. Жалпы бұл жерге мен сені жұбату үшін, енді өзіңнен күдіктенбейтінімді айту үшін келдім. Бірақ керісінше, тек ренжіткен сияқтымын. Жарайды, өткен күннің бәрі ұмытылсын. Менің пікірімді сұрасаң,
Ауырдың үстімен жеңілдің астымен жүрмексің. Күресудің орнына қашқақтап жатырсың. Бәлкім мен күресуден емес. Шындықтан қашып жатқан шығармын. Оны бұрын кездескен қызым деп атаудан қашып жүрмін. Болмаса бойымдағы енді біз ешқашан ғашықтар болмаймыз деген қорқыныш бар. Соны мойындаудан қашам. Егер Хазаннан біз бір-бірімізді сүйдік пе деп сұрасам, ол не деп жауап береді? Қалай ойлайсың? Біз бірге кинода көрмедік, білемедік. Тіпті бірге тамақтанған да жоқпыз. Бірге істегенімізден істемегеніміз көп. Рас. Бірақ неге соның бәріне қарамастан жүрегім сонша сыздайды? Қолың жетпеген дүние, қолың жеткен дүниеден де бетер азап шектіреді. Оны сүйетін себебің, екеуің көп нәрсені бірге өткердіңдер. Бірақ өткере алмаған дүниелерің үшін оны бұрынғыдан да қатты сүйе бастайсың. Сені де жындығылайын дедім ау. Мен ғана есу аспын деп ойлап едің. Аға, махаббат дерті маған артық екен. Әбден тойдым. Одан да барып демалайын. Ұйықтайын. Сәңгер ханым мен кездесуге мәжбүр болмай тұрғанда, ертеңге дейін сөйлемей ақ қояйын. Жақсы. Синан. Хазан мен айырылысып кеткен соң, бәрінен бұрын нені аңсайсың? Әңгімемізді. Екеуміз айырылысып кеткен соң, бірде бір рет бізге не болды өзі деп сұрай алмаппын. Мен не жаздым, Хазан деп айта алмаппын. Екеуміз сөйлесе алмадық. Екеуміздің шынайы әңгімемізді аңсайым. Екеуміз ғана бар болсақ, басқа ешкім болмаса, ол да, мен де ешқайда қаша алмасақ, қателіктерімізден, өкпе күдіктерімізден қашпасақ екен. Ешкім бұзып жаралмайтында есіктің тұтқасын ұстасақ, бір-бірімізге сүйеніш бола білсек. Хазан екеміз сөйлесе алмадық. Қандай-қандай сұрақ қоясың өзі? Әңгімесін аңсайды екем. Ол мені тастап кетті. Енді мен тек өз-өзіммен ғана сөйлесем. Жіберіңдер. Шығыңдар. Бірақ, Қазы мырза. Шығыңдар дедім сендерге. Мәссаған, егемен мырза. Күйеу балан қолыңды сүйу үшін ғана осынша қойылым ұйымдастырғаның ба? Неге сонша әуре болдың?
Маған ешқандай да күйеу бала емессен. Сен бар болғаны, қызым мен әйеліме кенедей жабысып алған көшенің паразитісін. Болғаны сол ғана. Мен сенен қызымды да, әйелімді де арашалап алам. Көп замай жетеміз. Басынан бір талшаш түсетін болса, мен сені өлтірем. Аузыңды жап. Оған әкеңді мәжбүрлеген сенсің. Түн ішінде күйеуіме хабарлама жазып шақырып алған сенсің. Ал мен соны әкеме айтқаныма жазықты боламын ба? Сен өзі қайда қалықтап жүрсің? Айтып тұрмын ғой, мен оған хабарлама жіберген жоқпын. Жетер. Мен рульде келе жатырмын. Қысқартыңдар, болды. Бұл өтірігіңе тіпті әкем де сенбес. Қазір барамын да күйеуімді құтқарып аламын. Ал сені бүгін ешкім де құтқара алмайды. Әке! Әке! Қазым! Қазым! Әке! Қайдасың? Әке! Қазым! Қазым! Әке, қайдасың? Қызыңмен ажыраспасам, шүріппені басып қаласың, солай ма? Басуын басасың ау. Тек қолдарың қалтырап тұрғаны болмаса. Байқа, өзіңді атып тастап жүрме. Кіммен байланысқаныңды тіпті де білмейсің, күшік. Желкелеп алып келдің. Мен енді бәріне дайынмын. Білгеніңді істе, тек тездет. Жетер. Сен шектен шығып кеттің. Не біздің өмірімізден қараңды батырып кетесің, не өміріңмен қош айтысасың. Саған бір сырымды айтайын ба? Мен баяғыдан тірі өлікпін. Қарсы алдыңда қасқайып тұрғанға тірі деп ойлап тұрмысың? Келіп қарумен қорқытасың. Ал мен соған қорқып қалуым керек. Солай ма? Жоқ шал. Оның бола қоймас. Өлікті өлім қорқытады деп кім айтты? Маған десең бір емес мың оғат. Жүрегі онсыз да соқпайтын аруақты атқаннан не пайда? Қорқпа. Мені өлтірген сен емессің. Ат. Қазым! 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 Міне, нағыз қан шерім де келді. Ясин, қазым, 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 қазым атпа, қазым қой. Бол, мені өлікке айналдырған қан шерімнің көзінше ат. Жоқ, атпа, атпа, жоқ, тоқташы, атпа деймін. Ат. Тапаншаңды таста, жоқ. Атсаң шенді. Жоқ, жоқ, керек емес, атпа, жоқ. Тапыншаңды таста. Жоқ өтінем сенен. Қажет емес. Әке, тоқта. Әке, көмектесіңдер. Әке, жоқ. Көмектесіңдерші. Әке. Селин, тоқта. Әке, әке. Әке, қой. Әке, жымата көрмеш. Тоқта, сабыр ет. Әке. Әке. Әке, тыныштал. Әке, тапыншаңды таста. Әке, жоқ. Сен оны емес, мен өлтіресің. Атпаш, өтінем. Қызыңды естіп тұрсың ба? Ұлыңды ше. Ұлыңды естіп тұрсың ба? Естіп тұрмысың балаларыңды? Ұлыңды. Әке, әке, я сенің ешқандай жазығы жоқ. Хабарламаны жіберген сенің әйелің. Осы шақырған. Я мен шақырдым. Мен кінәлімін, түсінікті ме? Атпашы құлың болайын. Атпа. Ешқандай хабарлама болған жоқ. Оған барған өзім. Жоқ. Ат. Тоқта. Ат. Thank you.
Қанша адамды өлтіргелі тұрғаныңды көрмеймісің? Бір ғана оқ мен өтінем. Бұл оқсыз тұрмайды. Оқтаулы тұрады. Оқтаулы. Есіңде болсын. Ясин. Жарайсыз, мен жақсымын. Түкте болған жоқ. Ясин, мен қатты қорқып кеттім. Ештеңе болған жоқ. Біз жай сөйлестік. Амансың ба, бәрі жақсы ма? Зәрем зәр түбіне кетті ғой. Қорқып кеттім. Әке, не бүлдіргеніңді түсінемісің? Не болды? Шошып кеттім. Қатты қорықтым. Ясин. Ясин, саған ештеңе болған жоқ қой, я? Ясин. Жетер, Селин. Жақсымын дей. Ештеңе де болған жоқ. Біз жай ғана сөйлестік. Табанша алып жүгіру. Саған жарасатын іс пе, әке? Мұның не? Балаңмен, жасты адаммен жағаласқаның қайсасқаның? Итпен итше сөйлесу керек, Йохан. Оның қолында табанша болған жоқ. Менің әйелім болып тұрғаныңда, оның қолындағы ең қауіпті қару сенсің. Сен. Бұл өңіме түсінбе. Олда, менде, ешқайда қаша алмасақ. Қателіктерімізден, өкпе күдіктерімізден қашпасақ екен. Ешкім бұзып жаралмайтындай есіктің тұтқасын ұстасақ. Бір-бірімізге сүйеніш бола білсек. Қазан екеміз сөйлес алмадық. Ол қыз сендік болады. Ағаң ретінде саған уәде берем. Ол сендік болады. Ертең команда түгел компанияға жиналсын. Соңғы түсірілімдер Стамбулда өтпейді. Қаладан шығып кетеміз. Қайырлы түн. Сіз жауыз емессіз. Бұл сіз емессіз, Қазы Мұрса. Ясин, бәрі дұрыс қой, я? Олар сен ұрған жоқ па? Селин, бәрі жақсы дедім ғой. Маған ештеңе де болған жоқ. Бері қараңдар, әңгіме осымен бітті. Арамызда шешеміз. Өз арамызда ма? Әкем, күйеуімді өлтіріп қоя жаздады, аға. Басына тапанша тақады. Біз болсақ, уайымнан өліп кете жаздадық. Енді келіп, бір отбасы болып қалыппыз ғой. Бәрін өз арамызда шешу үшін. Солай ма, Селин? Онда күйеуіңді әкеңе айдақтап сал. Қарап отырма, үстінен арыз жазсын. Мен оны меңзеген жоқпын. Әлгі елдің былығын айтам. Соны айтып тұрмын. Бер қараңдар. Бұл мәселенің Эджеге еш қатысы жоқ. Ұқтыңдар ма? Бітті, осы мен бәрін доғырайықшы. Қорықпаңдар, арыз жазғалы жатқан мен жоқ. Әбден сілікпесін шығардың ба? Мұрнын сындырдың. Бар ашуыңды алдың ба? Әнің келіп көңілгейін көтеріліп қалыпты ғой.
Байқай, мына үйге үйренсе бастапсың. Сон шақша төлеп жатқан соң, игілігіме пайдаланайын дедім. Жақсы ұрасың. Бабымды жоғалтып барам. Соққыларымды нықтаудың орнына. Соңғы уақытта сән көрсетіп жүрген соң ба? Көп ұзамай бәрі бітеді. Құрып кеткір түсірілімдерден құтылған соң, көресің, мен осында жұмысқа орналасам. Тек ол жалақыңмен бұл жерде тұра алмайсың ау. Жеткенше жалдармын. Ол қалай? Синан маған сенгенше жүре берем дейсің ғой. Қыл жақты доғар. Сүрілім біткен бойда. Өз-өзіме келем. Жақсы. Бәлкім өз-өзіңе келгенше Синанға қайтып ораларсың. Ақырын-ақырын қақаласың. Арқаңнан қағайын ба? Әзіл қойсымақ. Бұл әзілім емес еді, рас айтам. Ендеше махаббат пен ерік жігерді қайда қоямыз? Махаббатқа сенбейтін пәлсапашы. Махаббатқа сенбеймін деген емеспін. Жай, ол ақмақтық сияқты дедім. Райыңнан қайт. Қырсықтықтарың өзіңді де оны да оңдырмайды. Бәрінде. Тым ұзап кетті. Тым. Оны сен бе шешетін? Мен шешім қабылдадым. Сен ініме ораласың. Жекем жұқарған ғой. Кешір. Маған қызық болып тұрғаны. Сен өзіңді кіммін деп жүрсің? Бастығым айтса бітті. Ініңе жүгіріп бара салады деп ойлайсың ба? Түсінікті. Бәлкім жеке өміріме байланысты басқа да шешімдер қабылдап қойған шығарсың. Әзірге басқа жоспар жоқ. Жоспар? Ендеше басыма тапанша тақа. Маған тапаншаның қажеті жоқ. Бірақ екеуің кездесулерің керек. Қырсықтықтарың мен тәкаппарлықтарыңды жиып қойып сөйлесесіңдер. Жақсы ма? Мен ол үшін көшіп келген жоқпын. Түсінікті ме? Жақсы. Синан саған сенеді. Сен де керемені қорғаштағаныңды қоясың. Бас камераңыз бар ма? Ертерек тұр. Сүрлім таңертеңнен жүреді. Таңғы 9-да үйден шығып кетуің керек. Солай. Жарайт. Бастығымды тыңдайын. Бірақ бастығым да жеке өміріме араласа алмайтынын біле жүрсін. Түсінікті. Демек үйге келе жатырсыңдар. Ешкім жазым болған жоқ қой? Жоқ, бәрі аман сау. Үйге қайтып келе жатырмыз. Мен қазір Селинді үйіне жеткізіп саламын. Ал әкем әйелін алып кетті. Жақсы. Әкеңнің сондай қадамға барғанына әлі де сене алмай отырмын. Жарайды, уайымдама. Жақсы, көріскенше. Бүгін не білдірдің? Мен бәрін сіз айтқандай істедім, Ясемин ханым. Саған мені фазилеттің алдында әшкерелі деп бедім. Сізді қаралап жатты, аузыма ие болып тұра алмадым. Мыстан мен шайқасам деп ілік тауып бергенімді де аңдамайсың. Ол ештеңе дәлелдей алмайды. Тапсырысты барып бергенмен, оның үстіне өзіңіз айтқандай дүкен қызметшілері тапсырысыңызға дән риза. Алло? Жаңалық бар ма? Әлі келген жоқ па? Жоқ. Ешқандай хабар жоқ. Саған айтар басқа жаңалығым бар. Дұрыс айтқан екенсің. Гүлтен мен әлгі мыстан бір дене былықтырып жүр. Соны айтайын дегенмін. Құдай ау, сол да жаңалық болып па? Кереме, сен оданда суретшілер жайын қазбала. Маған енді қайт дейсің, Фазилет. Барып тіке өздерінен сұра деймісің? Сұрасам да айта қояр деймісің? Амалым қанша дейсің бе, Фазилет? Бір сөзді қайталай бергеннен басқа түк айтпайсың. Барда қоқыс тақтар. Мен қайдан білейін қайтетініңді? Қажет болса картина сатылатын дүкендердің бәрін кезіп шық. Тап сол сурет қайда сатылады екен, біл. Жаңалық болса хабар бер, Кереме. Жарайды. Бірдеңе болса маған дереу хабарлас. Әлі хабар жоқ па? Барда үйіңде күт. Мен өз қызымды уайымдап әлекпін. Сенің балаңда шаруам қанша? Қорқақ тәрбиесіз ұлыңда шатағым не? Осыдан балам қиянат көрсе, бір зияндыққа ұшыраса,
Kızın men kaytıp maqtanar ekensin körerimiz Fazilet. Şükriye, jeter endi doğar. Bir qara Şükriye, tıngda. Mağan qoqan oqı jasay berme. Qırğa qoqayın әбден тойдым. Oğlumdı qorğağın gelse, әйелі екеуін жайына қой, ұқтың ба? Содан соң менің қызымнан аулақ жүр. Түсінбеген болсаң, тағы да қайталайым. Балам, жарығым, Аллаға шүкір. Келші түріңді бір көрейін. Қызымды көрдің бе? Бүгін емес. Бүгін емес. Бірақ қызың бұл іс үшін әлі жауап береді. Жауап береді. Ясин, кеттік үйге. Әдже, сен үйге кір. Мен шеберханада болам. Әдже, кір. Кел. Жаным-ау, бәрі жақсы ма? Әдже, бұл сұмдық қой. Күйеуің құтырайын депті. Дер кезінде жетіп үлгермегенде қайтер едіңдер. Алтының бұл күйзелістен де ауыр жағдай сияқты. Біраз тынығып алайыншы. Әрине, демала ғой. Бұдан бұлай сен менің қолымдасың. Ол мерт болғанда қайтер едім. Көз алдымда өліп кеткенде не істер едім? Апаңа өкпелеме. Әлі күнге дейін Ясин деп соғатын жүрегі бар. Апаңа ренжіме. Апаңа ренжіме. Ренжіме. О, Алла, қызыма жар бола көр. Құрсағындағы баласы үшін құтқаршы оны. Өтінем. Әлгі қорқақтан қорғай көр қызымды. Я жаратқан. Саған әлі аз ба? Қазым мырза сені аяпты қайта. Сені өз қолыммен өлтірейін бе осы? Дұрыс айтасың. Бүгін мен қызыңды жарылқадым. Егер бір қаншер сол болса, екіншісі сен. Не оттап тұрсың? Не айтасың? Ант етейін сені ме өз қолыммен? Сен онсыз да мен өз қолыңмен өлтірдің, Фазилет ханым. Мынаудан да туған махаббатымызды өз қолыңмен тұншықтырдың. Жетер, ашуымды қоздырма, кет. Дегеніңе жеттің. Ақыры бізді ажыратып тындың. Сен Ясин мен Әджені өлтірдің. Сен бізді әлгі жеке жайдың бақшасына көмдің. Не болды? Ол жеке жай саған бақ болмады ма? Қызыңның тағдырыңмен ойнадың.
Kurşaqtay bilgeniñdi istedin. Al biraq kızın ne istedi, gördün be? Kızın jaradı. Katırdı. Sen sazayıñdı oñ boy tarttın. Ol seni kepeñe quup tındı. Саған көлік жібердім, 10 минуттан соң төменге түсіп тұр, жарай ма? Байқа кешікпе. Қайырлы таң, Ягыз мырза. Бері келіп кетесіз бе? Иә. Тыңдап тұрмын. Seni köl kütüp dur. Men kampanyada bulam. Keşikpe. Ayağamay. Огуз білет. Огуз жағдайын білетін шығар. Ханым, не дейсіз? Жоқ, саған емес. Мен шығайын. Босаған соң хабарласам. Демеген жерім жоқ. Әйтеуір шабарманға есік ашқан жүргізушінің есіне түсті. Ол үйге кірерде дүкеннің атын айтқан екен. Сөйтсе қайда екен? Қайда екен? Қалай аталады? Тез айт. Тоқта. Тоқта бір минут. Дұрысы жазып алайын. Әйтпесе есімде сақтай алмай. Кереме тоқтай тұр. Сен тұра тұр. Айт. Не? Жарайды. Жазып алдым. Жарайсың, Кереме. Береке тап, көріскенше. Енді қолыма түстің бе, сайтан. Мен сенің аяғыңды аспаннан келтірем. Әшкерелеймін. Көр де тұр. Жарайды. Сау бол. Тамаша. Тым құрыса, мен оңаша қалмайтында ұятың бар екен. Керемет. Ұялатын дәнеңім жоқ. Ягыз мырза, сенімдісіз бе? Сенімді.
Bitti, kaldı osunda. Eşten etpeydi, jarıq söngen şıxır. Qazır generatorı qosat. Jaqsı, onda oğan deyin, sen işinden sana. Al men muzika tıñdayın. Bol tıpta, iştey kübirlep sanaytın tablet. Ya dostum, elimizden kürmetli biznesmenin qaray gör. Basına tapanşa taqapta. Dostum, bir gün ol seni, şınımen bauzdaydı. Odan korkup durgan men jok bawırım. Onsız da jürgen tırverkpin degen äñgimeñdi qayta bastamaşa. Aşuımdı keltirme. Bärin tüsündüm, jaqsa. Bırak sen Edge'ni ne üçin qorqaştaysın? Sonu jerden alıp jerge salatın özün emes pe? Sonşa jek köre tura. Onu qalay qızğıştay qoruysın? Menin oğan emes. Qursağındağı balasına janım aşay. Anasının künäsin balası arqalaushı met. Сәбидің жазығы қанша? Жарайсың. Тек мына әңгімеңмен сен Егеме мырзаның сөзін қуаттап отырсың. Ол сені әйелімнің қыр соңынан қалмай жүргенмен қоймай, қызымның қойынды жатыр деп ойлап жүр. Сен оның дұшпанысың, бауырым. Ол сені ұрлап әкетіп, маңдайыңа тапанша тақыған жоқ па? Білген істесін Огуз. Қайда тұратыныңды жақсы біледі. Ол тағы бірдеңе былықтырды. Осы айтқаным келмесе, Огуз болмай кетейін. Жарайды, келсін. Мен оны қасқайып тұрып қарсы алам. Жола. Бұл оқсыз тұрмайды. Оқтаулы тұрады. Оқтаулы. Есіңде болсын. Эдже болсымдық қой. Күйеуін құтырайын депті. Дер кезінде жетіп үлгермегенде қайтер едіңдер. Алтыным бұл күйзелістен де ауыр жағдай сияқты. Ясемин. Саған бір бейім тайым бар еді.